Ал ресейлік қылқалам шеберлері елордалықтарға тарту жасамақ. Олар тамыз айының соңына дейін Астанадағы ұлттық мұражайда сөретшілердің көрмесін өткізеді. Олармен сұхбат атты көрмеде петербурлық және мәскеулік кескіндеме мектебінің көрнекті өкілдерінің картиналары мен мүсіндері қойылады. Көрші елдің 19 сөретшісінің 90-нан астам туындысы көпшілікті назарына ұсынылмақ. Онда шығармашылық өндеу негізінде жасалған көркем туындылар көрсетіледі. Жобаның басты мақсаты екі ел арасындағы мәдени байланысты нығайту. Каждый из этих художников является... Көрмеге туындысы қойылатын әр суретшінің өзіндік қолтаңбасы бар, өзіндік әдіс тәсілі мен айтар ойы бар. Олардың әр қайсысы Ресейдің мәдениетіне үлесін қосқан қылқалам шеберлері. Сондықтан көрмеге қойылатын картиналар мен мүсіндердің жастарға берері мол. Сондай-ақ екі елдің суретшілерінің тәжірибе алмасып, бір-бірінің туындыларымен танысуына таптырмайтын мүмкіндік.